Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздермен ене мен келіннің арасындағы кикілжіңді қалай шешуге болады. Мен кеше ғана сіздерге өте керемет бір ақпаратпен бөліскен болатынмын. Яғни сіздің миыңызда ол адамды кешірсеңіз, ол адамды сізге жақсы қарым-қатынас құрады деген жақсы бір ақпаратпен бөліскен. Енді осы ақпаратпен қалай ене мен келіннің арасындағы кикілжіңді шешуге болады. Яғни мынандай да, біз барлығымыз елестетейікші өзімізді как будто бір андай робот, мысалға бір киноларда көрген шығарсыздар, робот бір адам келе жатады оның алдына, сол кезде сразу жаңағы ол миынан, то есть роботтың жаңағы компьютердан бүткіл сол адам туралы жаңағы оның аты кім, ол немен айналысады, ол қандай жерде жұмыс жасайды, в общем бүткіл ақпараттар шығып жатады ғой. Тура сол секілді біздің де миымызда карточка бар әр адам туралы. Мысалға, именно енеге келетін болсақ, сіз ене туралы қандай ақпараттарды сақтап алдыңыз? Сіз егер де енеңізді жақтырмайтын болсаңыз, то есть енеңізбен қазір проблема болып жатса, ол міндетті түрде сіз енеңіздің бүткіл жаман жағын сақтап алдыңыз деген сөз. Негізі кез келген адамның жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Біз ешқандай да идеальный емеспіз. Мысалға, сіз жаман жағын көріп тұрсаңыз, мысалы, сол адам, осы адамның сіз мына жағынан жаман жағын көріп тұрсаңыз, келесі бір адам ол адамның мына жағынан жақсы жағын көріп тұрады. Сондықтан да сіз жаман деген адам барлығында жаман емес, сіз жақсы деген адам барлығында жақсы емес. Яғни ол түсінікті деген ойдамын. Енді қараңыз, сіз сол енеңіздің жаман жағын әбден жаттап алдыңыз. Сіз уже енемен байланысқа түскен кезінде сізге чек еткізіп жаңа енеңіздің карточкасы шығаттағаны, ол қандай адам? Менің қазір жыныма тиеді, менің ашуыма тиеді, қазір мені қарғайды, мені сөйтеді, бүйтеді, бүткіл жаман нәрсе шығады. Енді сізге осы шыққан бүткіл ақпараттарды ауыстыру керек. Осыларды қалай ауыстырасыз? Мысалға, жаңа айтып өттім ғой, жаңағы әр адамда жаңағы жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Енді именно сізге ол кісі бір кезде жақсылық жасады ғой. Болды ғой бір моменттер, ол ешқашан да өмір бойы жамандық жасаған емес. Сіз егер де есіңізге түсіріп іздесеңіз, ол кісі сізге бір жақсылық жасаған кездер болды. Яғни сол кезде сіз ойлансыз, оказывается, бұл кісі мені жақсы көреді екен ғой, оказывается, бұл кісінің отношениесі жақсы екен ғой деген бір моменттер болды. Вот сөйтіп ауыстырасыз. Әрбір неңізді осы миыңыздағы карточкадағы бүткіл жаман деген нәрсені барлығын ауыстырып отырасыз. И сіз қалай соны ауыстырып галочка қойылады, и ол кісінің де тоже сізге отношениесі өзгереді. Сонда біз ешкімді өзгерте алмаймыз. Біз өзіміз ішіміздегі ол кісі туралы ойымыз өзгерген кезде, ол кісінің де бізге деген қарым-қатынасы өзгереді. Сондықтан да осы бұл өте күшті жаңағы жұмыс, негізі ақылы сатылған ақпараттар болатын бір кезде. Сондықтан да осы ақпаратпен міндетті түрде бөлісіңіздер, қолданыңыздар, игіліктеріңізге пайдаланыңыздар, және комментарий жазып лайк басуды ұмытпаңыздар.